мардақта ғайын, қайырлы күн жайық елі. Сіздермен бірге тікелей эфирде танымдық сазда күн шуақ бағдарламасы. Эфир тізгіншісі Назгүл Бахман. Бүгін тағы бір керемет күн, керемет жаңа апта басталды. Құрметті көрермен, жаңа апта жағымды жаңалықпен, қуанышты сәттермен сіздерді қуантсын дегіміз келет. Ал біз қызықты сұхбатты бастамас бұрын кезекті ән шашу айдарына берсек. Төл арна қосулы болсын. Құрметті көрермен, сіздерге түрік тілі. Ғажайыпқа толы Түркия мемлекеті қызық болса, бүгінгі сұхбат сіздерге пайдалы болады. Ендіше бүгін күншуақтың төріне талайды тәнті еткен Түркия елінде өз кәсібін бастап, сонымен қатар Анадолы елінде ұлттық өнеріміздің дамуына үлес қосып жүрген біздің құрметті меймандарымыз келіп отыр. Ендіше Ақжайық телеарнасы күншуақ бағдарламасына келген құрметті меймандармен таныс болсақ, Седат Солокоглы,
түркі дүниесі музыкаларын зерттеушісі әрі домбырашы. Қош келдіңіз. Сонымен қатар студиямызда блогер, кәсіпкер Гүлдара Усенғалиева қонақта. Және түрік тілінің маманы, мұғалімі Әйгерім Ермекбаева қонаққа келіп отыр. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп, бүгін Күншуақ бағдарламасына келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Ең алдымен қош келдіңіздер дегіміз келеді. Жалпы Орал қаласына, Ақжайыққа қош келдіңіздер. Ендіше жақынырақ халыққа түсінікті болу үшін ең алдымен өздеріңіз жөнінде ақпараттар бөлсе кетсеңіздер, өздеріңізді жақынырақ таныстыра кетсеңіздер, иә? Сөз кезегін сізге берейік. Мен Седат Солақоғлы. 2002-2007 арасында Түркістан Қожа Ахмет Яссауи Университеті музыкалық білім мамандығында оқыдым. Домбыраны өте жақсы көремін. Бізім де семьямыз негізі Түркияға Қырымдан көшкен. Сондықтан домбыраны өте қатты жақсы көргендіктен Қазақстанда оқып, одан кейін осы домбыраның арқасында түрк еліне таныстырып, өзім біраз іш шаралар атқарып алдым. Жақында отандастар қорындан енді бір қазақ өнеріне үлес қосқаным үшін бір медал тапсырылды. Медал тағып келмедіңіз бе бұл? Енді соны не қылмадық. Сонда негізі өзім Түркияда духовый оркестрде жұмыс істеймін. Бірақ сонда да домбыраны әрқашан менің сергім болып жүреді домбырам. Өте жақсы көрем домбыраны. Өзім қазақ ансамблым бар Түркияда. Бүкіл қазақ тойларын болсын, сол іс-шаралары болсын, Қазақстан елшілігінің консулының өзім атқаруға тырсам. Жақсы. Енді өзіңіздің туған жеріңіз жөнінде айта кетсеңіз. Қай қалада, қай өңірде дүниеге келдіңіз? Иә, мен Истанбул қаласында туылдым. Сол жерде оқыдым. Одан кейін қазір бірақ Сакарья қаласында жұмыс істеймін духовый оркестрда. Истанбулға 100 км алыстықта. Сол 14 жыл болды сол жерде жұмыс істеймін. Солай. Ал Седат мырза, енді бұл заңда сізге қойылатын сұрақ шығар, көп жиі қойылатын. Жалпы домбыра аспабына деген, қазақтың ұлттық аспабына деген сіздің қызығушылығыңыз қалай, қашан оянып еді алғашқы рет? Әкелген кім сізді осы бір өнерге? Менің негізі домбырамен танысуым өте, менің ойымша өте қызық. Бұлай болды. Біздің ата-бабаларымыз Қырымнан көшкен ғой. Енді бала кезімде мен Түркияда түріктің сазы бағлама дейді, домбырай ұқсайтын. Түріктің сазы сабақтарына барып едім баштош мектепті. Одан кейін үйге келсем, әжем айтады домбырамен. Ол айтады, саз, біз ол кезде домбыраны білмеймін, ешкім білмейді, домбыра деп айтады. Домбырамен балам, ол қырымша сөйлейді, домбырамен Бозторғай деген ені бар, бірақ ол қырымын да Бозторғай деген ені бар. Сол енді тартып беріш деп айтып еді. Пастені солай айтады енді, сол 85 жаста болған тұғын сол кезде. Мен соған мен бермеймін енді, оны домбыра деген білмеймін, мен бағлама, бірақ ол домбыра деп айта береді енді. Сосын жылдар өткен сайын, мен енді бағлама сазында біраз деңгейі жеттім. Одан кейін лице бірде Истанбулда бір ансамблмен таныстым. Түркі дүниялары зерттейтін бір ансамбл университетке байланысты. Сол кезде бір қазақ ағайын шықты сахнаға. Қазір қазақтың домбырасы мен қазір сізге бір ән айтайын деп шықты. Сол кезде әжемнің айтқан домбырасы осы деп мен сол кезде есіме түсіп, одан кейін домбыраны зерттеп, қазақтарымен сол кезде танысып, о кезге дейін мен қазақтарды білмеген. Сондай не болған. Танысып, араласып, одан кейін мен Қазақстанда оқимын, осы домбыраны зерттегенде де сол кезде бағламаның атасы, яғни мынау бүкіл түркі елінің, түркі жұртының бұрынғы бағламаның атасы болып шықты. Сон домбыраны Қазақстанда оқып келіп, Түркияда таныстырайын, университетке кіргізейін, сондай менің ойым болды. Сол біраз жұмыс істедік негізі, домбыраның методикасын жазып, баштош мектепте оқытылсын деп ар жаздық неге Түркияның білім министрлігіне. Ол әлі қаралып жатыр, оны қабылдаса иншалла сол кезде домбыра енді бұдан кейін Түркияда да оқытылатын болады. Тамаша, керемет.
Ендеше сұхбаттармен қарай жалғастырайық, я. Гүлдара, өзіңізбен таныс болсақ, енді әлеуметтік желідегі Инстаграмды пайдаланатын жұрт сізді жақсы тануы мүмкін, я. Әлеуметтік желіде бірнеше көптеген өзіңіздің жаңағы оқырмандарыңыз бар, я. Жалпы өзіңізді таныстыра кетсеңіз. Мен осы Ақжайықтың тумасы, Қаратөбенің қызымын. Тамаша. 1999 жылы осы қалаға жақын жерде Жданов Махамбет ауылына көшіп келдік. 11-ші сыныпты сол ауылда бітіріп, мен Алматыға Қазақ мемлекеттік қыздар педагогика университетінде, өнер және мәдениет факультетінде музыка пәні мұғалімін бітіріп, сол жерде магистратураны бітірдім. Сонымен қоса Дарынс Қазақ мектебінде музыка пәнінің мұғалім болып жұмыс жасадым. Кейін Түркияға, Стамбул қаласына, докторантураға, өз мамандығым бойынша грантқа оқуға түстім, сөйтіп жүріп, жолдасыммен де танысып, қазір сол жақта өз кәсібім бар, 10 жас балалар мен қыздарды жұмыспен қамтып отырған жас кәсіпкермін, және де екі бірдей парақшам бар, Гүлдара, Нежный пробел, Стамбул, сол жерде өзімнің лайф күнделікті өмірімді, Стамбулдың өмірін саламын, және де жаңағы бизнес парақшам бар, Стамбулдың базары деген, 118 мың, 120 мың подписчигім бар живой, сөйтіп, Стамбулда, одан бөлекте онлайн сабақтарым бар, офлайн сабақтарым бар, 100-ден астам Түркияда жүрген байырлар дейді ғой қазір, соларда обучать еттім, былай айтқан кезде шүкір Аллаға жұмыс жасап отырған жайымыз бар, бір қызымыз бар, Эбрардара деген. Ал жалпы, сіздің осы Түркия еліне кетуіңізге ең алғаш қайтып жатырсыз қой музыка пәнінің мұғалімі болдым деп. Оралда бір жыл қызмет еттіңіз, е? Одан кейін Алматы қаласында музыка пәніне сабақ бердіңіз. Не түрткі болды? Сіздің өміріңізді күрт өзгертуге дейікші жалпы айтқанда. Магистратурада оқып жүрген кезде ғылыми тағылымдамадан өту үшін Түркияға барып, сол жаққа ғашық болдым. Былай айтқан кезде магистратураны бітіре салысымен докторантураға түсу үшін бүкіл жолды іздедім. Түркия бурслары деген бүкіл шетелдік студенттерге арналған программасы бар. Ол жерге біздің қарап отырған, егер ата-аналар болып жатса, 11-ші сынып оқитын балаларыңызды тегін онлайн форматта, сіз деген ешқандай экзамен тапсырмай-ақ, Түркия бурслары деп Google-ға теретін болсаңыздар, сол программа арқылы түсіп кеттім. Жататын жері, жатақханасы, барлығы тегін. Осы докторантураға түсу мені Түркия. Сіздің қызығушылығыңызды арттырды, махаббатыңызды ашты десек те болады ғой. Сөйтіп Түркияда қалып қойдым. Қазір 7 жыл болды, сол жақта тұрамын. Елге жылына 2 рет келіп тұрамын. Жақсы. Керемет. Енші жалғай кетсек, әйгерім, өзіңіз туралы айта кетіңіз. Әйгерім Халиоллағызы, осы Орал қаласының тумасымын менде, қазіргі таңда тұрмыстамын, Қазталов ауданы, Саралжын ауылының келінімін. Енді өзімнің өмірлік мектеп қабырғасын айтып кететін болсам, жалпы 44-ші мектепте оқыған болатынмын, 11 жыл бойына мектепті бітіріп, Алматыда шеттілдер және іскерлік карьера университетінде білім алдым 4 жыл. Екі жыл білім алдым, одан кейін біздерді, яғни оқушыларды Мевляна программысымен бізді Турцияға, оның ішінде Сакария қаласына оқуға жіберді екі жылға. Сол жақта 2013-2014 жылдары оқып келдім. Қазіргі таңда негізгі мамандығым дінтанушы, ислам танушы. Жалпы Қазақстанда болған кезде біздер дінтану факультетінде оқыдық, ал Турцияда болған кезде ислам тану факультетінде оқыдық. Енді екеуі бұлай аралас, жақын бір-біріне жақын мамандықтар негізі, бірақ айырмашылықтар бар. Ал қазір осы декреттік демалыстамын өзімнің негізгі жұмысынан, және де осы қыста, 2022-нің қысында өзімнің түрік тілі орталығымды аштым, офлайн форматта, одан бұрын онлайн форматта беріп жүрдім, қазір офлайн форматта осы сабақ беріп келемін. Осы күнге дейін шамамен 300-350-ге жуық оқушыларым болды, әлі де оқып жатыр. Қазіргі 4 группам бар оқып жатқан біздің орталықта. Сол түрік тілі, Түркияда саяхат, Түркияда оқу туралы консультация берем. Көмектесем дейсіз? Көмектесем, қазір енді жастар көбі, енді
Түркия көбінесе қол жетімді елдердің бірі, оқуға, саяхаттауға, демалуға дегенде. Сондықтан жастардың, тек қана жастардың емес, орта буындағы аға әпкелеріміздің де қызығушылықтары бар. Мен, мысалы, тек қана мектеп жасында оқушылар емес, үлкен әпкелерде келеді. 50 жастағы апамызда оған келген оқуға. Сондықтан оқуға ешқандай шектеу жоқ. Қай жаста болсаңыз да, ешқашан кеш емес. Иә, қай жаста болсаңыз да, оқу ешқашан кеш емес. Ең бастысы ниетпен желание, құлшыныс. Құлшыныс болса болғаны. Құлшыныс болса болғаны. Тамаша. Ендіше, жалпы енді Түркия елінде осы бір домбыра аспабына деген қызығушылық көзқарас қандай? Сіз мысалы түрік азаматтарының арасында осы домбыра аспабын ойнаған кезде қандай көзқараста болады? Қандай пікірлер айтылады? Осы жөнінде айтсаңыз. 2014 жылынан бұрын негізі домбыраны тек қана түркі дүниясы қызығушылығы болған азаматтар білетін еді. 2014 жылында мынау домбыра Әніні, домбыра деген бір ән бар, Арсланбек Сұлтанбековын біраздан айтамын бұйырса. Оны түркше сөз жазып, Әрдоғанның сайлау, саяси ретінде сайлау музыкасы болып сайлады. Одан кейін бүкіл домбыраны бүкіл түрк елі білді. Сосын өте бауырына басты десек болады. Қазір, мысал, бүкіл түрк елі домбыраны біліп, негізі, домбыраны тыңдап, домбыра десең, ерекше көңіл бөледі, концерттеріне барады, сондай бір деңге жетті қазір домбыра. Домбыра үйренетіндер де өте көп, талап өте көп. Енді мен өзім оркестрді жұмыс істеймін, енді бұлайша, вақтым болғанша домбыра сабағы беруге тырысамын. Үйретесіз, иә? Үйретемін. Басқа да Қазақстаннан келген мұғалімдер де, мамандар да бар негізі, Истанбулда, Түркияда өмір сүретін, олар да көрсетіп отыр. Негізі домбыраға қызығушылық өте көп. Сол сайлаудан кейін өте көп болды деп айта аласыз, иә? Ендіше бір әдемі ән бар деп айта кеттіңіз, иә, домбыра туралы. Мүмкін бізді қазір тамашалап отырған қалың көрерменге тарту етерсіз қонаққа ретінде. Болады ғой? Иә, болады. Ендіше мархабат. Келгенде күлтілдеген қар ерге түскенде домбырамды аларман жүрек сазын шаларман қайғырғанда еш айтпан домбырамды аларман жүрек сазын шаларман қайғырғанда еш айтпан домбыра сазым ескен атайлар Манесіне ес берген анайлар Ескеніне ой беріп, юреклерге сес беріп Көз жасты қысқанмаздар Ескеніне ой беріп, юреклерге сес беріп Көз жасты қысқанмаздар Сансыз күнінде Батырлар юқламаған күнінде Юреклерге көтерген Соғыстарға күш берген Көпті көрген домбыра Юреклерге көтерген Соғыстарға күш берген Көпті көрген домбыра Тамаша, өте дұрыс сан ғасырлық тарихы бар көпті көрген домбыра.
керемет өте дұрыс айттыңыз. Тамаша ән, тамаша домбыраның үні күмбірледі. Ендіше біз сұхбатымыздармен қарай жалғастырсақ, енді жалпы әркімнің жетістікке жету жолы әртүрлі ғой. Енді сіз қарапайым музыка пәні мұғалімінен қазіргі таңда жалпы Қазақстан еліне танымал бір кәсіпкер және блогер болып отырсыз, иә? Жалпы өзіңіздің жетістікке жету формулаңызды қалай сипаттар едіңіз? Қалай айтар едіңіз? Мен енді шағын қарапайым отбасынан үйде 8 баламыз. Сторисада көрсеткен болатын ауылдың вайптарын, ауылдағы стористарды шы. Былай айтқан кезде әкешеміз еңбекке ерте жастан бізді баулады. Алғы арба қайда қарайды, кейінгілері де соған қарайды дейді. Менің үлкен әпкем осы Орал қаласында ұстаз, мұғалім. Соған қарап, былай айтқан кезде бой түзіп, соған қарап үлгі алдым. Сөйтіп, мен де грантқа түсу керек, ол грантқа түсті, магистратураға да түсті. Яғни содан үлгі өнеге алып, мен де соңына дейін докторантураға түсіп, былай айтқан кезде өз білімімізбен грантқа түстік. Кейін бір-бірлерімізді, бауырларымызды сүйредік. Қазір Стамбулда өзімнен кейінгі сіңілім бар, Алматы қаласында ініммен жаңағы сіңілім бар. Былай айтқан кезде оқып, еңбектенбей, жаңағы еңбектендік, оқыдық. Одан кейін былай айтқан кезде бизнестің формуласы жұмыс. Одан кейін менің бала кезде біздер деген Жданов деген ауылда смородина теретін біз жаздай. Сол смородинаны сатып мектеп басталар кезде, жаңа оқу жылы басталар кезде өзіміз 6 сыныптан бастап жаңа өз киімімізді өзіміз смородина теріп сатып алатынбыз. Сол бала кезден сатуды меңгергеннен кейін ба, қазір маған деген Инстаграмда бір товарды сату, Түркияның алтынынан бастап іш киім керек па, техника керек па, барлығын сатамыз. Қазір Гүлдара Истанбул десе, біраз адам таниды. Ол жақта да тек қана сату емес, жаңағы бизнестан бөлекте осындай іс-шараларда жүреміз. Біздің жалпы өнерді, ұлттық өнерді дамыту бағытындағы іргелі іс-шараларға да атсалысасыздар, иә? Иә. Одан кейін өзім ғана таба бермеймін, өзімнің білгенімді. Осы Түркияда алғаш Стамбулмен бизнес дегенді әкелген бір байыр кәсіпкердің бірімін. Одан кейін менің вообще бизнеста шарықтау шегім, шарықтау шыңым десем де болады, ол пандемияның кезінде болды. Бүкіл Түркияда да базарлар жабық болған кезде де, Қазақстанда да жабық болған кезде Қазақстанның үлкен деген кәсіпкерлері мен арқылы товар алдырды. Қытай жабылып қалды. Сол кезде, былай айтқан кезде, блогерлік қабілетімде артты, бизнеста да табысым көбейді. Соны көргеннен кейін осы елде отырған сіңілерім, әпкелерім, Гүлдара бізді обучать етші деп, мен үйретші деп, иә, кешіресіздер. Орысша кетіп қалып жатыр. Гүлдара маған үйретші, мен де үйде отырған анамын, мен де ақша тапқым келеді деп. Осы қазір деген онлайн форматында да, офлайн форматында үйретіп жатырмын. Негізінде тек қана ақшаға келіп тіреліп қалмайды. Парақшама өтетін болсаңыздар, парақшада да тегін құнды Стамбулдан қай жерден детский киім алу керек, қай жерден алтынды алу керек, барлығы көрсетілген. Көмектесесіз. Көмектесемін, иә. Енді шындығында қазіргі таңда көбіне жаңағы өнер адамдары, өнер жағын біз осындай жалпы өз еңбегімен, өз маңдай термен жеткен еңбектің адамдарын насихаттау керек деп ойлаймын. Көбірек сол себепті сіз қазіргі таңда бізді тамашалап отырған көбіне әрине әйел адамдар үшін бір үлкен мотивация болады деген ойдамын. Шындығында көп әйел адамдары бар ғой, үйге отырып қалады, иә, немесе баламен үйде отырады, бір нәрсе бастағысы келеді, өзінің жаңа бір кәсіп ашқысы келеді. Сол жандарға бір жігер сыйлау үшін арнайы қонақ болып отыр деген ойдамын енді. Көп мотивация болады негізінде. Үйде әсіресе мына менің аудиториямды қарайтын көбіне декреттегі аналар, үйде отырған қыз келіншектер, барлығы менің пысықтығыма қарайды да, ойбай Гүлдара, мен де сатқым келіп кетеді, давай мен іш киімнен көрейін, текстильден көрейін деп шет шетінен барлығын саудагер қылтып жатырмын ғой. Қызығушылық бар дейсіз ғой, жалпы талпынуға, еңбек етуге деген. Әрине. Тамаша. Енді өзіңізде өз жалғай кеттіңіз. Сіз туралы енді Түркия мемлекетіне деген, түрік тіліне деген, жалпы бизнес болсын, ұлттық өнер болсын, қызығушылықтар жөнінде айтып жатыр ғой. Сіздің қызығушылық, сіздің жалпы осы түрік тіліне деген махаббатыңыз қалай ашылды? Енді әркімде әртүрлі ашылады. Мысалы, біреулер сериалдан қарап ғашық болады, біреулер там сол жақтағы әдемі көріністерді көріп, әсіресе Стамбул қаласын көріп ғашық болып тіл үйренгісі келіп жатады. Менде
мен қызығушылығым сол жаққа барғаннан кейін жана Гүлдара ханым айтып отыр, сол жаққа барғаннан кейін ғашық болдым деп. Менде де солай болды. Яғни сол жаққа оқуға аттанғаннан кейін барып тіпті бірден деп айта алмаймын. Негізі басында бізге өте қиын болды. Негізі алғашқы екінші, үшінші ай, алғашқы 3 ай қиын болды деп айтсам болады. Өйткені кішкене енді барлығымыздың түбіріміз бір ғой, енді барлығымыз мұсылманбыз, түрік несінен қайтты, яғни барлығымыз түрік болып сайланамыз, саналамыз ғой. Бірақ дегенмен де айырмашылықтар бар, менталитетте, культурада дегенде, соған басында үйренісу бізге қиын болды. Біздер 36 оқушы болып бардық, оның ішінде қателеспесем 16-сы қыз болды. Тіл білмей барған әсіресе қиын негізі, иә. Түркияда тіл білмеген өте қиын. Біздер мына жақта Алматыда енді оқытты, бірақ оны біз оқыған жоқпыз, мән беріп оқыған жоқпыз шыны керек тілді. Сол жаққа барғаннан кейін барып қана түсіндік, қажеттілік туындағаннан кейін барып, бірақ соның өзінде де біздер қалайтса екен, қазақтар бір жерге шоғырлана береді, бір-бірін көрсе. Сол жақта да бір-бірімізге жабысып айырылмай шынын айтсақ дұрыс үйрене алмай жүрдік басында. Одан кейін 16 қызды еще бір бөлмеде, яғни бір бөлмеде мысалы 4 қыз болса, 4-ю де қазақ, сөйтіп тұрған болатынбыз, бір-бірімізбен тек сөйлесіп, бір-бірімізбен шектеліп дегенде. Одан кейін, сол бір айдан кейін алтта бізді түріктердің мүдірлі, яғни басшылығы біздер бөліп тастады. Бөліп тастады, бір бөлмеде 8 қыз жатады, оның біреуі қазақ, 7 түрік. Солай бөліп тастады, басында кішкене депрессия болды, бірақ уже адаптация жүреді, барлығы бірге еще тамақтарына үйрену, ол вообще басқа тақырып. Енді барлығы енді оңайға соққан жоқ, шынымды айтсам. Или біз моральны дайын болмадық па, былай енді біздер андай ғашық болып сол жаққа барғымыз келіп барған ештемеміз жоқ, просто біздерді сондай программамен жіберді и солай амалсыздан үйреніп кеттік. Бірақ содан кейін уже 3 айдан кейін уже атмосферасын сезініп сол бір толқынға ене бастағаннан кейін иә, біздер уже Түркияға ғашық бола бастадық тілді үйренгеннен кейін. Енді солай менің махаббатым солай ашылды ол жақтың, енді қонақ жайлылығы, менталитеті, культурасы, жалпы атмосферасы вообще жүректі, әрбір адам жүрегін баурап алады деп ойлаймын. Тем более біздер студент болып оқыдық, бізге барлығы тегін болды. Оқу, жату, жерде тамағы, онымен қоса әр маусым сайын біздерді киіндіріп тұратын апарып оқушыларды. Осындай керемет мүмкіндік жасады бізге Түркия елі, немесе біздің университеттің басшылығы. Оларға әлі күнге дейін ризашылығымды білдіремін. Жақсы. Солай баурап алды десем болады. А қазір енді мені не алға қарай не жетелейді деп айт деген сұраққа, ол оқушылардың көзіндегі от. Мысалы оқытқан кезде олардың алға қарай дамып нәтижелерін көрген кезде, олардың ана жүрегіндегі махаббатты оята білген кезде мен үшін прям үлкен жетістік деп білемін. Яғни ұстаз ретінде сол жетістік дейсіз ғой. Иә, ұстаз үшін сол оқушының жетістігінен асқан артық жетістік жоқ негізінде. Сол ұшқынды көргенде мен одан сайын жұмысқа деген жалпы құлшынысым артады. Тамаша. Енді құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, тікелей эфирде танымдық сазды Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгінгі студия қонақтарына сіздердің жолдар тілектеріңіз немесе қояр сауалдарыңыз болса 8700-028-58-69 нөміріне хат жолдасаңыздар болады, немесе байланыс нөмірі 28-58-69 нөміріне хабарласып тікелей эфирде өзіңіздің тілегіңізді не сауалыңызды қоюға мүмкіндігіңіз бар. Ал біз кезекті әуезді әнге берсе, құрметті көрермен, арнадан алыстамаңыздар. Біреудің басы дауда жүр, біреудің басы жауда жүр, әмірі жаратқанның оның бәрі. Дүние базар сауда бір, ақылың болса тәубә қыл, қанағат барға қолыңдағы.
жақын мен жасама сауда. Көрермен, тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы. Біз сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырсақ, бүгінгі студия қонақтарына жолдар тілектеріңіз немесе қояр сауалдарыңыз болса, ол түрік тіліне қатысты болсын, немесе жалпы Түркия мемлекетіне қатысты болса да, өзіңіздің сауалдарыңызды экранда көрсетілген номерлерге жолдасаңыздар болады. Ендіше сұхбаттармен қарай жалғастырсақ. Жаңа көптеген осы жалпы домбыра хақында әртүрлі ұлттық мәдениетімізді дамыту барысындағы көптеген шаралар өтіп тұрады дедіңіз, иә? Нақты айта кетсеңіз, қандай шаралар? Мүмкін домбыра күніне орай ұйымдастырылған шаралар болуы мүмкін, иә? Осы жөнінде. Әрине, домбыра күніне ұйымдастырылған шараларда былтыр домбыра күнінде үлкен Түркияның барлық қалаларына клип түсірдік. Ол Қазақстанда жарияланды. Одан кейін биыл 25 Қазанда Республика күнінде не болды? Үлкен ішара болды Анкарада, Қазақстанның ішілінде. Барып өнерімізді көрсеттік сол жерде. Иншалла 15-інде Түркияға İstanbul'a қайтықтан кейін де 15-інде кешкісін тәуелсіздік күніне орай ғой, иә? Иә, тәуелсіздік күніне орай. Босфор жағасында Қазақстаннан да біраз қонақ келеді екен үлкен бастықтар. Соларға біздің ансамбліміз өнер көрсетеді сол күнде. Асыға күтіп жүрсіздер. Иә, соны асыға күтіп жүрмін енді Босфордың қасында. Енді мына жерде біраз ауа райы суық қой енді, мен үйренмегем. Бізде қазір плюс 20. Өтежақсы аварайы, сондықтар. Тезірек жылы жаққа барғыңыз кетір ғой. Енді жалпы өзіңіздің осы домбыраны үйреткен, осы бір ұлттық өнердің қырсырын меңгеруге сізге көмектескен ұстаздарыңыз туралы айта кетсеңіз болады. Бұлай, мен Түркістанда оқыған кезде әрине жақсы ұстаздарым болған. Мен олардан үйренсем де, сосын өзімі домбыраны жақсы көргендіктен, мен өзім ізденіп, Шымкентте барып, одан кейін Қызылордаға барып, басқада домбыралы мұғалімдеріне зерттеп, одан кейін ен аяғында Айгүл Үлкенбаева бардым. Айгүл Үлкенбаева, иә. Оны мені бірінші ұстазым, мынау Бақыт Қарабайлына деген үлкен атақты күйші болған кезінде. Соның баласы бар, қазір Құрманғазы оркестрімен жұмыс істейді. Дәурен Әлімбай деген менің бірінші ұстазым сол болды. Сол Айгүл апамен мені таныстырып, одан кейін, одан біраз сабақ алдым. Ол мені өзі кітаптарына, өзі жеке концертіне шақырды. Енді Түркиядегі менің шәкіртім деп өзіні қабылдап алды. Сол мен жиі-жиі араласамыз, шаралар шақырып жатыр бізді. Біз шақырамыз сол барады дегенде. Солай. Шығармашылық байланыс бар дейсі ғой, ортада керемет бір. Енді ол біздің ұстазымыз, ол қазір қазақтың несі ғой, динасы қазір, күй апасы. Сондан оны қатты құрметтеймін.
Үйренерім көп дейсіз. Иә, әлі көп. Әрине, мына музыка жағы сондай, мына шексіз болады ғой. Шексіз, шексіз. Шегі жоқ, жете алмайсың. Үйрену керек, талпыну керек, солай өмірің үйренумен өтіп кетеді, иә. Әрине, сондай. Сонысымен де бір қызық сияқты. Иә. Домбыра өнері, жалпы музыка, өнер. Иә. Иә. Жақсы, енді сіз кішкентай ауылдың қарадомбылақ қызы болдым деп өзіңіз айтып жатырсыз ғой. Енді әрине алғаш бір жаңа кәсіп бастағанда, өзге мемлекетте жетістікке жеткен кезде әрине бір қателіктер болады. Иә? Сіз өзіңіз жалпы өзіңіздің жетістікке жету жолыңызда қандай қиындықтар кездесті сізге? Сол жөнінде айта кетсеңіз. Мен бизнеста құлайтын кездерде болады жаңағы. Ең есінде қалғаны ол вообще алғаш стипендиям 1400 лира Қазақстанның теңгесімен 63 мың теңге. Алғаш стипендиямды алған кезде сол іш киімдер алып, Оралдағы сестрам бар, сосын Алматыдағы коллегаларым бар, қыз-келіншектерге жаңағы іш киімді жібергенмін. Ойбай, ана іш киім деген қытайскийден қужы деді ғой, енді қытайскийден де жаман екен, сұмдық, мынаны алған ұстаздар айтып жатыр, не жібердің деп сестрам ұрысқан болатын. Осындай қызықтар болды. Одан кейін жаңағы товар жібереміз, саудада айтып тұрмын ғой, неше түрлі форс мажор жағдайлар болады, оның барлығын мен қабылдағаннан кейін әлі күнге дейін саудадан ешқандай кеткен күнім болған жоқ. 7 жыл болды менің осы Түркияда товар жіберіп бастағаныма. Өзімнің қазір деген прямо Стамбул қаласы Лалеле деген білетін шығар көбі. Лалеле базарында қақ ортасында менің офисім бар, сол жерде каргом бар, өзімнің жеке директорым бар, менеджерларым бар. Иә, әр салада былай айтқан кезде алтында тұратын менеджерім бар. Киімде тұратын, іш киімде, сырт киімде, бүкіл Стамбулдың бүкіл точкасында менің жұмыскерлерім бар. Ал енді қиналған кезіңіз болды ма, сәтсіз жіберген товарларыңыз болды ма деп жатса, ондайлар көп болады ғой. Болады дейсіз. Болады, болады. Бірақ енді сіздер арқылы адам шыңдалады. Әрине, әрине. Дамиды. Ондай сәтсіздіктер менің шыңдалуыма ықпалын тигізді ғой енді. Әрине. Жақсы. Керемет. Енді жалпы көптеген қазіргі таңда көрермендер көріп отыр, иә, оның тілге қатысты, яғни түрік тіліне қатысты сауалдары болуы мүмкін. Жалпы түрік тілін тез меңгеру үшін, әрі бір сапалы түрде меңгеру үшін не маңызды? Осыған жауап бере кетсеңіз. Жаңа сөзіңізде айта кеттіңіз, жалпы ең алғаш 7 түрік қызының ортасында түскеннен кейін қажеттілік туындады деп. Бұл енді орта маңыздылығын айтады ғой. Ең бірінші маңыздылық ол мақсат деп білем. Мысалы, не үшін үйреніп жатыр. Егер ешқандай мақсат болмаса, онда қажеттілік те жоқ. Яғни, болады просто қызығып келеді, бірақ ештеме үйренбей кететін оқушыларда болады негізі. Ештеме емес, енді біздің ойлаған точкаға дейін жетпейтін оқушылар болады. Бұл да бір мақсаттың болмауынан деп білем. Негізгі маған келген кезде, мен оқушылар келген кезде дәптерін ең бірінші парағына өздеріңіздің мақсаттарыңызды жазыңыздар деп айтам. Мысалы, не үшін түрік, қандай себеппен үйренгіңіз келеді деп. Сол кезде олар отырып ойланады. Сосын мен айтам, осы мақсатыңыз, осы парақша сізге әрбір каждый сабақ оқыған сайын сіздерге мотивация болсын. Яғни осы мақсатыңызды ұмытпаңыздар деп. Одан басқа түрік тілін үйренудің жолдары өте көп. Біздің тілге өте жақын. Жалпы түрік тілі қиын емес үйренем деген адамға. Енді ол күнделікті сөздік қорын көбейту. Және де күніне мысалы өзін андай қинап, бір сағат, екі сағат отырып жұмыстану емес. Күніне, бірақ қалай айтады, стабильно дейді ғой қазақша. Қалыпты түрде, иә, күніне ең аз дегенде бір 20-30 минут бөліп тұрса, иә, ол өз нәтижесіне жетеді. Бірақ ол сені жалықтырмау керек, шаршатпау керек, яғни өзіне қиындатпау керек. Осы және де берілген тапсырмаларды, енді менің курсыма келетін оқушыларыма айтатын болсам, берілген тапсырмаларды уақытылы орындау және де қателесуден қорықпау. Көбі қателесуден қорқытады. Мысалы, сабаққа келген кезде сөйлетемін ғой, диалог құрғызам. Сол кезде кішкене байқайтыным, көбінде қорқыныш болады. Қате сөйлеп қалсам, дұрыс емес айтып қалсам, осы қорқынышты алып тастау, қателесуден сол қорықпау. Білмегеніне ұялмау, қорықпау, керісінше сұрау. Одан кейін бізде, біздің орталықта тек қана мен бермеймін, мен қасымда Орхан деген носитель языка дейді, түрік маман бар. Ол кісі де аптасына бір рет кіріп, практикалық сабақтар өткізіп тұрады, оқушылардың сөйлеу, яғни разговорный несін дамытып тұрады.
сондай одан басқа 24-7 біздер үй жұмысын тексереміз, талқылаймыз, онлайн тексереміз, тек қана офлайн ғана келіп қоймайды. Жалпы офлайн формат не үшін аштым, өйткені онлайн бастаған кезде мен өзіме осындай мақсат қойған болатынмын. Аптасына, екі аптада бір рет офлайн форматта сабақ өткізіп тұрамын деп. Сөйтіп группа жиналды, екі апта өтті, екі аптадан кейін мен офлайн олармен кездестім. Сол кезде берген маған қатты ұнап қалды, шынымды айтсам, сол кезде сразу ойыма келді, болды, мен енді офлайн форматты ашам. Жалпы офлайнның тиімділігі өте жоғары онлайнға қарағанда, оны бәрі білетін шығар, қазір енді онлайн, онлайн деп кетті көбі, бірақ офлайн үйренген мүлдем бөлек, және де оның нәтижесі де жоғары, және де уақыты мен озат. Мысалы, екі айда біздер А1-А2 дәрежесін түрк тіліндегі үйретіп оқыту жереміз. Әрине, әрбір адам қабілет әртүрлі, бірақ орташа есеппен осылай 2 айда 2 деңгейді үйретіп жібере аламыз. Жақсы. Енді Седат Мырза, жалпы түркі музыкасын зерттеуші деп сізді таныстырып жатырмыз ғой. Әрі домбырашы. Енді бір өзіңіздің бір ерекше тарихы да ұнайтын бір күй бар ма? Өзіңізге ерекше жаныңызға жақын. Негізде күйлердің бәрінің менің үшін ерекше. Бөліп жаралмайсыз ә бір-бірімен? Несі сонда екен. Бірақ қазір мен бәріміздің ұнатқан бір күй бар. Сәкен Тұрысбеков ағайдың көңіл толқын деген. Тамаша. Ендіше күйге кезек бермес бұрын осы тұста бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Құрметті көрермен, тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба, мен жаңа тек қосылып отыр едім мына телевизорды. Мына түрікше деген үйрену ол қайталап айтса, мына орталық қай жерде орналасқан, қай жерге хабарласуға болады сол. Жақсы. Сұрайын деп едім, аға. Жақсы. Өзіңіз айта кетсеңіз. Саламатсыз ба, сұрағыңызға рахмет. Біздің орталығымыз, жалпы орталығымыздың атын айтпаппын, Мейраба Education деп аталады. Мейраба түрік тілінен қазақ тіліне аударғанда сәлем деген сөзді білдіреді. Мейраба Education бізде орталықта қазір Атисонның жанында Аманжолова 106 мекенжайы бойынша орналасқан, 4-ші қабатта соңғы 5-ші офисте отырамыз, сыртында табличка ілініп тұрады, көрсеңіз болады. Немесе мен Инстаграм Айгерім Халиола, сол жерден таба алсаңыздар болады. Жақсы. Ендіше керемет бір күйге кезек берсек, көңіл толқына. Thank you.
Бәрекелді. Бір жүректі тербейтін бір тамаша туынды, я. Өте жақсы. Ендіше, Гүлдара, сіз құр қол келмеген секілдісіз, я. Я, түрікте жақсыз барға. Тәтті жеп, тәтті сөйлек деп, мінекей, түріктің 1864 жылы, бұлай айтқанды, әлгінде де жұмыс жасап кеткен Хафиз Мұстафа деген өте атақты тәттісі бар. Баклава осы күншуақ ұжымына арнайы Стамбулдан алып келдік. Рахмет. Я, жақсылап тұрып, шай ішерсіздер. Көп-көп рахмет сіздерге. Тамаша. Тарту деп есептеймін. Ендіше осы тұста бізге хабарласып отырған көрермен бар екен. Қадірменді көрермен, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе, айта беріңіз. Мен Айгерімнің мамасымын. Тамаша. Таңдап отырмын. Айгерімге таудай талаппен асқан осы өзімнің арманына жеттігінде бойлаймын. Және алдағы уақытта емдігінде бақытты өмір, шаттық көңіл. Тек алға, ондаға өрсін арманым. Мен сені әрдайым қолдайымын. Және сені менен бақыттымын. Саған мұнда бір ризамын. Қалауымға нұр жаусын. Кеңде осылай қағаланып, өзің-өзің көрсетеді. Әлкеде еңбенің жансын жаным мен. Жақсы, көп-көп рахмет қолдауыңызға, хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Құрметті студия қонақтары, алтын уақыттарыңызды бөліп бүгін Ақжайық телеарнасына, Күншуақ бағдарламасына келгендеріңізге мыңда бір алғыс, еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер, биік белестерді бағындырыңыздар деп тілек білдіргіміз келеді. Көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, Күншуақ бағдарламасы осымен тәмәм. Жантайымыз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Келесі кездескенше, аман, есен болыңыздар.